Қызылорда облысында коронавирустың жылдам таралуына байланысты шектеулер аясы кеңейді. Індетпен күрес шараларын ұйымдастыру және ақпараттарды талдау мақсатында құрылған қол орталықтың да жұмысы қызып тұр. Мұндағы мамандар күн сайын 200-ден 400-ге дейінгі түрлі сауалға жауап беріп отыр. Қазір осы жерден, осы штабтан өңірдегі тілшіміз Нұрлан Жақыпбеков тікелей байланысқа шықты. Нұрлан, осы сағаттағы өңірдегі ахуал қалай? Қайырлы күн, Марал. Бүгінгі күні қол орталықта және сараптамалық орталықта барлығы 9 басқарманың және қаржы институттарының мамандары үздіксіз тәулік бойы жұмыс істеп отыр. Олар өздеріне бекітілген телефонмен және компьютер арқылы барлық сан саланың жүздеген сауалына дер кезінде жауап беруге әзір. Яғни көбінесе бұл жерде кәсіпкерлік саласына және мемлекеттік жәрдем ақы мен блокпосттардан өту карантин талаптарына қатысты сауалдар тұрғындарды көбірек толғандырады екен. Ал мына жерде тұрған мониторда қазіргі уақытта республика бойынша коронавирус инфекциясына байланысты соңғы мәліметтерді көруге болады. Ал мына сайт өзіміздің өңірге қатысты сайт, бұл жерде ең соңғы мәліметтер облыстың індет мәселесіне қатысты мәліметтерді осы жерден дер кезінде анықтауға болады. Енді бұл туралы толығырақ білу үшін облыстық жұмылдыру дайындығы басқармасы басшысынан сұрағанды жөн көрдік. Жалпы қазіргі уақытта облыстағы ахуалды өзіңіз айтып өтсеңіз. Өзіңіз атап өткендей, бүгінгі таңда 72 науқасқа шалдыққандар анықталып отыр. Соның басым көпшілігі 35-і Шиелі ауданынан шықты. Оның басты себебі Петропавловск қаласында оқитын студент қыздың Қызылорда қаласына келгенде пойызда сол ауруды жұқтырудың нәтижесінде болды. Сол туған күн кешін өткізудің нәтижесінде біз осындай дәрежеге дейін 35 адамға дейін жетіп отыр. Қазіргі уақытта Қызылорда облысы бас санитарлық дәрігерінің қаулысы бойынша Қызылорда қаласын Шиелі және Жаңақорған ауданынан карантинге жабылды. Сонымен қатар айта кету керек, бүгінгі бір тәуліктің ішінде Сырдария ауданының Амангелді ауылынан 7 факті шықты. Ол бір адамның отбасы мүшелерін тығыз байланыста болған азаматтарды сол жұқтыру дерегі бойынша. Облыс әкімінің тапсырмасы бойынша қазіргі уақытта осы Шиелі ауданындағы Төңкеріс ауылын және Амангелді ауылын толығымен жабу, қозғалысты тоқтату жөнінде қазір тапсырма берілді. Сол бағытта жұмыс жүріп жатыр. Құдаманов ауылында, Шиелі ауылында қазіргі уақытта 2 блокпост қойылған, ауылға кіріп шығатын барлық жолдардың бәрі жабылған. Сонымен қатар 30 үйді әрі қарай соның адамдардың кіріп шығуын карантин арқылы бақылау жөніндегі жұмыстар қазіргі уақытта жүруде. Рахмет сұхбатыңызға. Жалпы расында бүгінгі күні облыс бойынша төтенше жағдай режимін бұзу бойынша 179 дерек тіркелген екен. Бұның салдарынан өңірде осындай індеттің өршуіне жол берілетіні сөзсіз. Осыған байланысты облыстың бас санитары шектеу шараларын бүгіннен бастап тағы да қатаңдатты. Кешке 21:00-ден таңғы 6-ға дейін қалада адамдардың жүруіне мүлдем тыйым салынды. Азық-түлік дүкендері, сауда үйлері сағат 10-нан 18:00-ге дейін жұмыс істейді. Ақмешіт, Мерей, Шанхай, Аспалкөпір, Тасбөгет кенттерінің тұрғындары патрульдік полицияның қадағалауымен ғана қала аумағына кіре алатын болады. Қажеттілігіне қарай тек әр үйден бір адам шыға алады. Дәріханалардың жұмысына шектеу жоқ. 55 жасқан асқан адамдар, тұрғындар, жасөспірімдерге көшеде жүруге тыйым салынды. Қоғамдық көліктер 10:00-ден 20:00-ге дейін жүреді. Оның өзінде дезинфекциялық талаптар қатаң сақталуы тиіс. Ал бетпердесі жоқ адамдар мүлдем көшеде жүруге тыйым салынып отыр. Әзірге менде бар ақпарат осы. Марал, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, Ұрлан. Қызылорда облысындағы жағдайды және індетпен күрес шараларын ұйымдастыру және ақпараттарды талдау мақсатында құрылған қол орталықтың жұмысымен таныстырған Нұрлан Жақыпбеков. Хабарымызды жалғастырамыз.